Алматының ауарайы Райым мен Артурдың концертінде де тосын сыйын даярлап қойған екен. Циркіреген жауын сахнаның өзін құлатқан дауылға қарамастан жігіттердің жанкүйерлері тапжылмай ашық аспан астындағы концертті сағаттап тамашалады. Көрерменімен энергетика алмасу серілерге де өте маңызды. Жалпы әрбір концертті әр қалай ғой, себебі әр жерде атмосфер бөлек. Мысалы, қазір бүгін осы жерде елді мекеннің адамдары біздерге қандай атмосфера береді, дәл сондай болып өтеді концерт. Ерекше кесте жаңа әндерінің тұсауын кескен Райым мен Артур соңғы уақытта біраз үнсіздікке кеткенді. Енді жас музыканттарға продюсерлері жеке шығармашылықтарымен айналысуға мүмкіндік берген. Екеумізде жеке артистпіз, жалпы біздің уже неше рет айттық, жалпы команда бар ғой, DD Records деген. Соның ішіндегі барлық сорының артистер, мысалы, жеке артистер барлығы бізбен айталады, мысалы. Біз олармен жеке айталамыз. Рұқсат етілген бізге. Сахна, софит, көрермендерінің шексіз ықыласы. Мұның артында танымалдылықтың талай ауыртпалығы қоса бар. Танымызды аз көреміз, достарымызды аз көреміз. Күн сайын әрбір қалада ұйқы кейде бір сағаттық ұйқымен жүреміз. Ал Райым мен Артурдан кезекті хит күтіп жүрген фанаттар үшін жақын арада тың туындылар жарыққа шықпақ.